Сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Видеоны қарамас бұрын маған тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сіздердің әр тіркелген лайк басқандарыңыз менің каналымның дамуына үлес қосады. Сондықтан тіркеліп жүріңіздер. Ыдысымызға жылы суымызды құйып, бір қасық тұз саламыз. Үстіне ұн салып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз осындай жұмсақ болу керек. Қамырымызды 5-10 минутқа тындырып қоямыз. Оған дейін пиязымызды турап алып, бір пияз менде үстіне бір қасық тұз салып араластырамыз. Енді қамырымызды осындай кішкентай бөліктерге бөліп аламыз. Менде 6 бөлікке бөлдім. Әрқайсысын осылай жұқалап жайып, үстіне май жағып, кәдімгі сары май жақсаңыздар болады. Болмаса, кәдімгі сұйық май жақсаңыздар да болады, пайдалансаңыздар да болады. Осылай арасына пиязымызды саламыз. Осылай ораймыз дөңгелектеп, осының үстінен оқтаумен жайлап басатын боламыз. Ұн себіңіздер, өйткені біздің пиязымыз сыртына шығып кетуі мүмкін. Сондықтан ұн сепсеңіздер, сәл майымыз қатып, әдемі болып жайылады. Қатты баспаймыз, тек қана жай жүріп өтеміз. Себебі пиязымызды қамырымыздан жыртылып шығып кетуі мүмкін. Қызып тұрған табамызға май құйып, екі бетін осылай қызартып, қуырып аламыз. Міне біздің қаттамаларымыз дайын. Өте дәмді шығады пияздың. Пияз қосылған қаттама, пиязсыз қаттама өте дәмді шығады. Біздің отбасыға ұнайды. Осылай тез 30 минуттың ішінде дайындап жесеңіздер болады. Отбасыларыңызға сөзсіз ұнайды. Өте жұмсақ, қытырлақ болып шығады. Менің каналыма тіркелуді, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алда бұдан да күшті рецепттермен бөлісетін боламын. Көргендеріңізге рахмет. Сіздермен болған салтанат. Келесі кездескенше ас болсын.